Астанада 3 күн бұрын із-түссіз жоғалған Бағдәулет Өмірханның денесі табылды. 13 жастағы бала сырғанаққа барамын деп кетіп, қайта оралмаған. Сөйтсе, оқушы үйдің маңындағы бет ашық кәріз құдықтарының біріне құлап, мерт болған екен. Оң мен солын танып үлгермеген баланың обалы кімге? Қақпасы қалған құдықтар үшін кім жауапты? Жасын Біркенов сөз алады. 3 күн. Үш түн. Полиция ұлттығынан сарбаздары еріктілер бар басаяғы 300-ден астам адам асы батпай түнде жатпай іздеді бұл баланы. Ақпанның 16-сы күні із-түссі жоғалған Бақдәулет Өмірханның мәйіті кеше түнгі сағат 12-лерде табылды. 19-шы ақпан күні сағат 23:40-та еріктілерден хабар келіп түскен, бұрын із-түссі жоғалып кеткен кәмелетке толмаған Бақдәулет Өмірханның табылған жөнінде. Кәмелетке толмаған баланың мәйіті ашық түрде канализациялық құдықтың ішінен табылған. Ол қармен жабылған күйде болған. 13 жастағы Бағдәулет 3 күн бұрын железнодорожный тұрғын үй алабында орналасқан әскери бөлімшенің қасындағы сырғанаққа барамын деп үйден шығып қайтып оралмаған. Сөйтсе, кәмелетке толмаған бала кесек қардың үстімен жолды кесіп өтпек болыпты. Осылайша қақпағы ашық құдықтардың біріне құлап кеткен деп топшылап отыр еріктілер. Осы жағынан бастап қаздық күректер. Содан қазып жатқан кезде ана бетіндегі тұрған қар ырғыра ішіне түсіп кетті, сонда көрінді бала. В общем, құлап жатыр. Сен берігі арқасы берігістен аға тиіп жатыр, аяғы бар нетіп тұр. Қолы бар, жұдырығын барын түйіп алған, бірақ сонда күрткісін шешіп тастаған. Содан тоқтатып, старший группаны, сол 14 адамның группасы өзім басқарған. Содан старший координатор шақырып, Элеонора. Содан мен сығызымдады. Қайғылы оқиға орнында жабысы жатқан тағы 10 шақты құдықтың бары анықталды. Олардың бәрі Астана су арнасы мекемесіне тиесілі. Коммуналдық қызмет өкілдері бұлардың бетінің қараша айында кәріз құдығына 14 жастағы қыз бала құлап мерт болғаннан кейін бірден бекітіп еді. Бірақ қақпақтарды ұрылар тағы қолды еткен көрінеді, деді кәсіпорын басшылары. После случая, который произошел. Қараша айында Қошқарбаев көшесіндегі қайғылы оқиғадан кейін біз барлық канализациялық желіні аралап, аузы ашық құдықтардың қақпақтарын жауып шықтық. Солардың ішінде күні кеше ғана 13 жасар бала құлаған құдықта бар. Өкінішке орай ұрылар қақпақты тағы ұрлап әкеткен екен. Қазіргі уақытта біз қаладағы бүкіл құдықтарды темір бетон плиталармен жабуды шештік. Астана су арнасы қайғы жатқан отбасыға ақшалай жәрдем көрсетпек. Бұл оқиға бойынша сот медициналық сараптама тағайындалып, қазір тергеп тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Елордасы Астанадан Жасын Біркенов және Азамат Сәметов, хабар 24.